Шығарылымды жалғастырамыз. Жаңа орғандық кәсіпкер өрнекті тас төсеніштердің арқасында танымал бола бастады. Аудан тұрғыны аула мен ғимараттардың алдын көріктендіретін және де тазалыққа да жақсы тас төсеніштерді арнайы қалыптарда құйып шығаруды қолға алды. Шаруасын дөңгелетіп отырған кәсіпкердің есімі Жомарт Шәуенов. Бастапқыда өндіріс цехында күніне 50 шаршы метр брусчатка шығарылса, қазіргі таңда сұраныс күннен күнге артып келеді дейді ол. Жақында Жомарттың бизнес жоспары қолдау тауып, өңірлік инвестициялық орталық арқылы 9 миллион теңгеге қол жеткізді. Қомақты қаражатқа кәсіпкер Ресей мемлекетінен төсеніш плиткаларын шығаратын құрылғыны сатып әкелді. Аудан әкімшілігі тарапынан қолдау білдіріліп, іскер азаматқа арнайы өндіріс алаңынан жер телімі де берілді. Сейчас мы именно упор на это сделаем, чтобы они себе создали актив, например, земля. Біз қазір кәсіпкерлердің жер алу мәселесіне әрі қарай жобасына қызу қолдау білдірудеміз. Сондай-ақ бизнесін бастаушының екінші деңгейлі банктерден несие алуына мүмкіндік жасаудамыз. Бұл жерде банктердің көбісі қалада болғандықтан сәл қиындықтар бар. Ал біз бұл мәселені осы жерде отырбақ шешуге көмектесіп жатырмыз. Қазір банктердің кеңесшілері, мамандар, эксперттер осында келіп, кәсіпкерлерге кеңес беруде. Завод строй техниканың өте жақсы оборудованиесі, Бикамдор деген. Осыны алып келдім. Бізге өзіміздің қолдауымыз өте тиімді екенін, қолайлы екенін көріп, осы бір шығарғанда екі жақтан өнім шығарады. Сұраныс жаман емес, жақсы жүріп жатыр. Екі түрлі өнім шығарады. Мен арнайы выбор столынан шығады. Түрлі әшекеленген, түрлі өрнектелген, халық қандай цветті қалайды, қандай форманы қалайды, бізге қалауына қарап шығарып бере береміз.